Футбол бұл өмір, ал 13-ші сектор арнасы футбол ақпараттарын жеткізуші арна достар. Бүгін сіздердің назарларыңызға ұсынатынымыз Дибала Байер клубына барып қосылатын болды, ал Челси чемпион болады деп күтіп отыр. Осы және басқа да футбол ақпараттары бүгін сіздердің назарларыңызда. Достар, 13-ші сектор арнасына жазылып қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Ал енді біз бүгінгі жаңалықтарымызды бастайық, кеттік. Хави Эрнандес Барселонадан кетемін деген шешімді ресми түрде пресс-конференцияда айтқан болатын. Содан бері қарай Хави Эрнандеске Аякс клубы қызығып жатыр. Нидерландылық Аякста жастар бар, және де Аякс сәл-сәл ақсап жүрген жөні бар қазіргі таңда. Сол ақсап жүрген Аяксты жүргізеді, орнынан тұрғызады деген үміті бар. Осы Хавидан басқа ешкім Аяксқа қазіргі таңда келмейді деп Аякстың басшылары Хавиді өздеріне қалайда қатарларына қосқысы келіп жатқан жайы бар. Бұны Спорт С басылымы ресми түрде ақпарат ретінде жеткізді. Енді Аяксқа Хавидің өзі барады ма, бармайды ма, келіседі ма, келіспейді ма белгісіз. Бірақ Аякста өте нашар клуб деп айта алмаймыз. Қайтадан Аяксты топ клуб болатын болса, Европаға топ клубтарға жолдама ала алады Хави, егер Аяксты баптауға келсе. Бірақ та Аякстан басқа да нұсқалар Хавиға болатыны анық, себебі жақсы ойын көрсетіп жүр қазіргі Барселонамен. Ал Барселонаның президенті Джоан Лапорта болса, Хави Эрнандесті өздерінде қалайда қалтыруға тырысады, қолдарынан келгеннің бәрін жасайды деген ақпараттар да шығып жатыр. Дұрыс, одан басқа жолда жоқ Барселонада, басқа бапкер әкберейін десе, ақша да қаржылай жағы қиын, және де қандай бапкерді алып келсе де, қазіргі Барселонаға ешкім гарантия бере алмайды бір жетістікке жеткіземін деп. Қазір енді жастарға ғана үміт артады. Жазғы трансферлік терезеде топырлатып бір трансферлер жасайды дегенге сену-сенбеу екі талай. Өздерінің академиясынан шыққан жастарға үміт артады, ал академиядан шыққан жастарды Хави Эрнандес өте тамаша ойнатып, сәтті қолданып жатыр. Сондықтан да Хавидай бапкер табу Барселонаға өте қиын болады. Ал енді Хави Эрнандес қандай жағдайда да кетемін деген шешім қабылдады, бірақ соңғы кездері сөздерін сәл өзгертіп жүр деген ақпараттарда бар. Мен Барселонамен Чемпиондар лигасын алсам да, Ла Лиганы алсам да, екеуін қатар алсам да кетемін, осы маусымнан кейін Барселонада қалмаймын деген сөзі бар еді Хавидің. Ал енді қалып қалған жағдайда, ойы өзгеріп, жарайды деп келісіп қалып қалған жағдайда қалай ақталады екен, ол да бір қызық болып тұр қазіргі таңда. Родриго деген талант, бриллиант, Реал Мадридтің жас таланты десек те болады. Осы талант жазғы трансферлік терезеде сатылымға қойылуы мүмкін деген ақпараттары бар, ресми емес. Ал енді бұның бәрі Килиан Мбаппенің командаға келуіне байланысты. Килиан Мбаппе келетін болса, Родригоны сатуға тура келеді деп сарапшылар айтып жатыр. Бірақ та Родригоның өзі бұған ешқандай да қарсы емес. Килиан Мбаппенің келгеніне өте қуанышты, және де бұларға өзі қарсылас бола алатындай, бәсекелес тудыра алатындай ойыншы екеніне сенімді. Реал Мадридтан ешқайда кеткісі келмейді. Барлық жетістіктерге Реал Мадридпен бірге жеткісі келеді Родриго. Енді Родригоны сату деген бір қиын жағдай. Килиан Мбаппені де алмау өте қиын жағдай. Енді Реал Мадридта өте қиын таңдау тұр. Сіздердің ойларыңызша Родригоның талантын тұншықтырып Реал Мадридта қалдырып қойған дұрыс па, немесе барғаны дұрыс па басқа клубтарға? Қазіргі таңда Родригоға Ливерпуль клубы, Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед және де Арсенал клубтары қызығушылық танытып жатыр АПЛ-дан. Достар, енді АПЛ-дың тамаша ойындары бүгінде жалғасуда. Әр ойын өте маңызды. Қазіргі таңда Ливерпуль клубы Шеффилд Юнайтедпен ойнайды. Олар Ливерпульдің тікелей қарсыластары Арсеналда, Манчестер Ситида кеше жеңіске жетті. Бүгінде қалайда Ливерпуль жеңіске жетулері керек. Және де Челси клубы Манчестер Юнайтедпен ойнайтын болады. Челси мен Манчестер Юнайтедке дәл қазір деңгейлес деп санауға болады. Екеуінен де көп нәрсе күтуге болады. Екеуінің қорғанысы да керемет деп айта алмаймыз. Екеуінің де жоғалтатын еш нәрсесі жоқ. Екеуі де жоғарылауы керек. Сондықтан да бүгін шабуылдаушы ойын көреміз, гол көп көреміз деп ойлаймын. Ал 1xBet компаниясы 13-ші сектордың демеушісі. 13-ші сектор промокоды арқылы кірген әр бірінші алғашқы депозит үшін 200 мың теңгеге дейін бонус беретінін естеріңізге салып қояйық достар. Біздің демеушіміз 1xBet-тің керемет ұсынысын, мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Ал бонустарды алатын, тіркелетін сілтеме осы видеоның астында достар.
Байер клубының бас бапкері Хави Алонсоны барлық топ клубтар қатарларында көргісі келген еді, бірақ та Хави Алонсо ресми Байерда қалатынын айтты, және де өзінің күшін тағы да бір маусым сынап көргісі келеді, өзін де тексергісі келеді, және де Чемпиондар лигасында өз күшін Байермен бірге қарастырып көргісі келеді. Келесі маусымда Байер Чемпиондар лигасында ойнайды, және де оның командасына күш қосу керек, ойыншылар алу керек. Ең бірінші күш қосатын ойыншы осы Дибала деп санайды екен. Пауло Дибаланы Хави Алонсо қатарына алғысы келеді, өзінің құрамына қосқысы келеді. Пауло Дибаланы кез келгеніңіз біліп отырған шығарсыздар, басқа клуб, Италия клубтарынан басқа болса, басқа мемлекеттікі болса, 12 миллион евроға Пауло Дибаланы ала алады. Қазір трансфермаркет порталында Пауло Дибала 25 миллион евро тұрады. Бұл жалпы Байерға бару Дибала үшінде тиімді, Байер үшінде тиімді деп ойлаймыз. Байерда Дибала мен Виртс ортада ойқастайтын болса, талай қорғанысты шашып тастайтыны белгілі. Ал енді Дибала қазіргі таңда Ромада ойнайды. Рома 5-ші орында. Ертең Чемпиондар лигасының зонасына іліне ала ма, іліне алмайды ма? Ол да белгісіз. Ал Байерға барып қосылатын болса, міндетті түрде Чемпиондар лигасында ойнайтын болады. Бұл да Дибаланың Байерға келуі үшін бір себеп болып табылады. Келесі маусымда да барлық назар Байерда болады. Сондықтан да Дибаланың Байерға кеп қосылғанын мен өзім құптар едім. Челсидің жаңа басшысы Тодд Боули Forbesқа сұхбат берген екен, және де сол жерде Челси жайлы да айта кеткен. Өздеріңіз білесіздер, Тодд Боули келе сала 1 миллиард евродан астам ақша құртты, және де жастарды алды. Челсидің жанкүйерлері бұған қарсы, бұндай жұмысты жүргізуіне қарсы, жастарды ала бергенше тәжірибелі ойыншыларды да алу керек деп санайды. Ал енді Челсидің жанкүйері емес жанкүйерлер, жалпы футболдың жанкүйерлері Челсиді күлкі қылып жатқандары да бар. Бірақ та Тодд Боулиді бұл мәселелер қызықтырмайды, бұл мәселелерге қиналмайды да. Дәл осындай жұмыс жасай береміз. Біз жастарды алып талантын ашатын боламыз. Ал енді қазіргі алған жастарға біз сенеміз. Әйтеуір ертең болмаса арғы жылы, келесі маусым болса да өздерінің деңгейі толықсыған кезде міндетті түрде чемпион болады. Және де құлдырап кетпейтінімізге біз өте сенімдіміз, деді Тодд Боули. Енді жарайды, жақсы, жас ойыншыларды алғанына, бірақ олардың жетілгенінше, толғанынша, болғанынша біраз уақыт кететінде ұмытпаған жақсы Тодд Боулиға. Осындай сұхбат берген екен. Бүгінге осы 13-ші сектор арнасына жазылып қойыңыздар. Жақсы футбол жаңалықтарынан қапы қалмайтын боласыздар. Назарларыңызға рахмет.